Армағайын ұлттық арнада ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат. Амансыздар ма? Алдымен әлқисса. Абақтыдағыларды азаптаған, осылай деген жүздеген атыраулық қамауда отырған ағайындарына араша түсуді сұрайды. Алматыда жаңадан салынып жатқан мектеп ғимараты өртке оранды. Қызыл жалын неден тұтанды? Плюс 47 градус. Синоптиктер бүгін ертен Қазақстанның 7 өңірінде аптап ыстық болатын хабарлады. Ал кей аймақтарда дауыл соғып бұршақ жауады. Ашылмай жатып жабылды. Елордада санитарлық талаптарды сақтамаған 120 нысанның жұмысы тоқтады. Бүгін елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың төрағалығымен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қорын басқару жөніндегі кеңестің отырысы өтті. Айтулы жиында әуелі шағын және орта бизнесті қолдау шаралары бойынша атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі тыңдалды. Өз кезегінде елбасы экономиканы одан әрі дамыту жолында жұмысты ширата түсу керектігін ескертті. Коронавирустың кесірінен күллі әлем тығырыққа тіреліп, әлемдік сауда тұралап, дүниежүзілік дағдарысқа соқтырды. Осындай қиын кезеңде ұлттық экономиканы ұтымды басқару даму қарқынын артыру аса маңызды, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Үкімет экономикалық өсті қалпына келтіру жоспарын өз артына бекітті. Бұл шаралар дер кезінде қабылданды және қазіргі ахуалға сай келеді. Қор компанияларының жалпы активі 28 триллион теңгені құрайды. Бұл біздің ішкі өнімнің 40%-ына жақын. Бұл жерде 300 мың қызметкер жұмыс істейді. Бюджетке түсетін әрбір 10-шы теңге Самұрық-Қазынадан келеді. Қиындыққа қарамастан барлық компания жұмыстарын жалғастырып жатыр, тоқтаған жоқ. Өткен жылдағы қор көрсеткіштерінің оң динамикасы биылғы резерв құруға мүмкіндік ашты. Сондай-ақ елбасы сатып алулар кезінде қазақстандық үлесті арттыруды және отандық тауар өндірушілерді қолдау шараларын күшейту керектігін ескертті. Жиын қорытындысы бойынша Самұрық-Қазынаның жұмысына оң бағасын берді. Дәл осы дағдарыс кезінде экономиканы қолдау үшін ұлттық қордан қомақты қаражат бөлінгені белгілі. Ал Самұрық-Қазына керісінше ұлттық қордың қоржынын толтыруға 100 миллиард теңге жібергенін атап өтті. Атқарылған шаруаларға тоқмейілсімей жұмысты одан әрі қарқынды жалғастыруды тапсырды. Сондай-ақ бүгін елбасы Біріккен Араб Әмірліктерінің Қазақстандағы елшісі Мұхаммед Әл-Джабермен кездесті. Кездесуде екі жақты қатынастарды нығайту, мәдени байланыстарды кеңейту жайы айтылды. Нұрсұлтан Назарбаев: «Біз әрдайым Біріккен Араб Әмірліктерімен тығыз байланыстамыз. Соның арқасында екі ел арасындағы визасыз режим мәселесі шешілді. Бұл туристтің артуына жол ашып, экономикалық қатынастарды кеңейтті», деді. Ал Мұхаммед Әл-Джабер Қазақстан халқын тәуелсіздік күнімен құттықтап, еліміздің одан әрі табысты дамуымен өркендеуіне тілектестік білдірді. Енді толығырақ, бүгін мемлекет басшысы Маңғыстау облысының әкімі Серікбай Тұрымовты қабылдады. Әкім өңірдің қоғамдық саяси ахуалы мен әлеуметтік-экономикалық жағдайы, аймақтағы қауіпті инфекцияға қарсы күрес шаралары және Жаңаөзен қаласын кешенді дамыту жоспарының орындалу барысы жайында есеп берді. Әрі облыс экономикасын әр тараптандыру, өңдеу өнеркәсібін, туризм, көлік логистика бағыттарын дамыту, ауыл шаруашылығы саласындағы шағын несиелерді қолдау шаралары туралы да айтып берді. Мемлекет басшысы өңірдегі қоғамдық саяси жағдайдың тұрақтылығын қамтамасыз ету, өндірісті дамыту мен аймаққа инвестиция тарту жөнінде бірқатар тапсырма берді. Сауда саласында біріккенімізбен мемлекет ретінде құрамына қосылмаймыз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев ресейлік басылымға сұхбат беріп, саяси астары бар маңызды сұрақтарға қатысты нақты ұстанымын жеткізді. Мәселен, Ресей мен Беларусьтің одақтас мемлекетіне қосылудың қисынға келмейтінін мәлімдеді. Ресей мен Беларусь секілді одақтас мемлекеттің құрамына қосылу біздің ешқандай жоспарымызда жоқ. Біз экономикалық мақсаттағы интеграцияны дамытуға ниеттіміз. Ортақ одақтың тек экономикалық әлеуетін күшейтуге мүдделіміз. Кооперациялық байланыстарды дамыту, тауарлардың көрсетілетін қызметтердің және жұмыс күшінің ортақ нарығын құру, инвестициялық тартымдылығын арттыру арқылы Еуразиялық экономикалық одақты әлемдегі бәсі басым құрылымға айналдыра алар едік.
Сондай-ақ мемлекет басшысы екі ел арасындағы сауда экономикалық байланыстың артып жатқанын атап өтті. Ресейден Қазақстанға тартылған тікелей инвестиция көлемі 15,7 миллиард долларды құраған. Екі жақты тауар айналымы былтыр 6,2%-ке өсіп 20 миллиард долларға жуықтаған. Қазақстанда 7000-нан астам ресейлік компания мен 3500-ға жуық бірлескен кәсіпорындар табысты жұмыс істеп жатқанын айтты. Еліміз әрдайым көршілес мемлекеттердің барлығымен достық ниетте байланысты нығайтуға дайын екенін жеткізді. Қазақстанның Байқоңыр еркін экономикалық аймағын құру жөніндегі бастамасы Ресей мен Қазақстанның экономикалық дамуына жаңа бір серпіліс беретін экономикалық тұрғыдан өте тиімді жоба екенін айтып өтті. Қазақстан мен Ресей арасындағы кейбір шетін мәселелерге сызат түсіргісі келетіндерге мемлекет басшысы нақты нүкте қойыпты. Кейбір мәселен тілдік мәселелерге қатысты, шекаралық мәселелерге қатысты, немесе мынау Қытай экспансиясына қатысты сауалдарға, көптеген сауалдарға мемлекет басшысы өз мемлекетіміздің ұстанымын, өзіміздің мүддемізді, елдің мүддесін сақтай отырып, жақсы аргументтермен жауап берді деп ойлаймын. Хабарымызды жалғастырамыз. Атыраудағы 157-де бір түзету мекемесінен шу шықты. Істі болғандар өздеріне қысым көрсетіліп жатыр деп туыстарына хабарласқан. Осыдан кейін тергеу изоляторының алдына жиналған жақындары құзырлы орган өкілдерінен жағдайды түсіндіруді талап етті. Мәселенің мен-жайын меншікті тілшіміз Жандос Темірғали толығырақ баяндайды. Түрме алдына жиналған 50-ге жуық адамның талабы бірі. Темір тордың аржағында тәртіп орнаса дейді. Тергеу изоляторында жақынымыз соққыға жығылып жатыр деп азарды безер. Бір сағат бұрын скорая келіп кіріп өтішке. Бәрі шыққан жоқ, осы ешкім ештеңені демейді. Түнгі сағат 2-де бауырым мені ұрып жатыр деп хабарласты. Түсінесіз бе, түнгі 2-де? Құзырлы орган өкілдерінің айтуынша істі болған 5 адам ішкі режимді бұзған. Олар дереу тәртіптік камераға тоғытылған. Түрмедегі толқу да содан басталған. Біз қазір түрменің сыртында тұрмыз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, ана 3-ші қабаттан сол жерде сотталушылар көмек сұрап жатыр. Әне қолын бұлғап жатыр. Кетпеңдер деп бізге. Зорлық, зомбылық ешқандай ондай әрекеттер жол берілмеген. Бүгінгі таңда олар тәртіптік жауапкершілігімен қарастырылып жатыр іштегі мекеменің басшылығымен. Тергеу изоляторында 238 адам отыра. Жақындары олардың амандығын көзбе-көз көрсек дейді. Бұл кісілерді қазіргі көрсететін біздің уақытта естіп, жаңа уақытта ішіне адам кірілмейді, бәрі маскамен. Шулы іс облыстық прокуратураның бақылауына алынды. Сотқа дейінгі тергеу басталды. Құзырлы орган өкілдерінен арнайы комиссия құрылды. Атыраудан Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, Қазақстан ұлттық арнасы. Осы оқиғаға қатысты Ішкі істер министрлігіне қарасты қылмыстық атқару жүйесі комитеті пікір білдірді. Олардың мәліметінше қамалғандарды жаппай тәртіпсіздікке шақырғандар осыған дейін ауыр және аса ауыр қылмыс жасап түрмеге қамалған. Они все пятеро водворены. Ол 5 адам осыған дейін кісі өлтіру, қасақана ауыр жарақаттау, ірі көлемде ұрлық жасау бойынша сотталған азаматтар. Қазір оқиға орнында қылмыстық атқару жүйесі департаментінің басшылары, прокуратура өкілдері бар. Олар сотталғандардан жауап алып жатыр. Ауыр жарақатпен ауруханаға түскен Ақтөбедегі хром қосындылары зауытының қызметкері қайтыс болды. Дәрігерлердің сөзінше 32 жастағы жігіттің денесінің 60%-ын күйік шалған. Ол түнде көз жұмды, ал екінші адамның жағдайы қалыпты. Жансақтау бөлімнен палатаға шығарылды. Естеріңізге сала кетейін, 28 мамыр күні өндіріс орнында 4 адам қаза тауып, екеуі ауыр жарақатпен ауруханаға түскен еді. Тоқабаев Азамат 28 мамырда түсті. Беті, басы, арқасы, қолдар күйген, яғни денесінің 65-80%-ын күйік шалған. Жансақтау бөлімінде жатты. Жасалған емдомдарға қарамастан көз жұмды. Ал екінші науқас кемінде әлі 2 ай емделеді. Қарағанды облысындағы Ақтоғай ауылында дауыл соғып, 30-дан астам ғимараттың шатырын ұшырып әкетті. Құрылжың кетісіне.
Қазір табиғи апаттан келген шығын есептеліп жатыр. Мәдениет үйі, автостанция, аудандық аурухана, мектеп сынды ғимараттар және бірқатар дүкендер мен мейрамхана шатырсыз қалды. Құйындата соққан күшті желден соң бұршақ аралас жаңбыр жауған. Оның үстіне электр желілері зақымданып, 3000-нан астам абонемент жарықсыз қалған. Ұялы байланыста үзілген тұрғындар зардап шеккен жоқ. Қазір әкімдік жанынан құрылған арнайы комиссия жұмыс істеп жатыр. Бірнеше ғимараттың шатырлары бұзылды. Оның ішінде 12 әлеуметтік мәдени тұрмыс нысандары және де 20 жеке үйлер. Табиғи апатының төтенше жағдай шығын анықталуда. Қазіргі таңда Ақтоғай ауылында ұялы байланыс жоқ. Электр жүйесін жұмыстары қалпына келтіруде. Я қазір елде ауа райы 40 құбылып тұр. Бүгін ертең еліміздің 7 өңірінде күн қатты сымақ. Осыған байланысты синоптиктер ескерту жариялады. Қызылорда облысында ауаның температурасы 47 градусқа дейін көтеріледі. Қатты жел соғады. Атырау, Жамбыл, Маңғыстау, Түркістан, Ақтөбе және Алматы облыстарында да қатты ыстық болады деген болжам бар. Кей жерлерде күн күркіреп, шаңды дауыл соғады. Әсіресе жолға шығарда ауа райын ескеріңіз көрермен. Мәселен, Жамбыл облысында аптап ыстықта жолда қалған 52 жолаушы құтқарылды. Алматы-Екатеринбург тас жолының 418 шақырымында Сетра маркалы жолаушылар автобусы бұзылып, адамдар бірнеше сағат бойы шыжыған күн астында қалған. Жолаушылардың екеуі бала. Бәрі өз еліміздің азаматтары. Оқиға орнына жедел жеткен құтқарушылар қызметі жолаушыларға дер кезінде көмек көрсетті. Жолаушыларда ең қинаған ол жерде күннің ыстығы 39-40 градус плюс көрсетіп, енді автобус бұзық қалған кезде өздеріңіз білесіздер, кондиционер барлығы отказ береді, істемейді. Бірінші очередь енді ол жерде сумен қамтамасыз етті. Дер кезінде біз жұмыс істеп, өзіміз міндеттерімізді атқарғанның арқасында адам шығыны болған жоқ. Дәрігерге түскен жоқ. Алматыда құрылысы жүріп жатқан жекеменшік мектептің ғимаратынан өрт шықты. Қызыл жалының үлкен аумақты шарпығаны соншалық қаланың әр бұрышынан түсірілген фото және бейнежазбалар әлеуметтік желілерге тарап кетті. Алматы қалалық төтенше жағдайлар департаментіне сағат түскі 2-лер шамасында өрт шыққаны туралы хабар түскен. Артынша аталған мекенжайға жеткен өрт сөндіру бригадасы тез арада тілсіз жауды ауыздықтады. Оқиға орнында 17 маман, 4 техника жұмыс істеді. Зардап шеккендер жоқ. Қызыл жалының шығу себебі қазір анықталып жатыр. Прибыв на место вызова. Өрт сөндіру бригадасы оқиға орнына 7-8 минутта жетті. Тілсіз жаудың жалпы аумағы 700 шаршы метр. Өрттің көршілес ғимараттарға өршу қауіпі болды. Қызыл жалынға оранған нысан 540 орынға арналған мектеп болып шықты. Тапсырыс беруші мен мердігер компанияда жекеменшік. COVID-19-дан қауіп әлі де сейілмей тұр. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, кеше Қазақстанда вирустан 3 адам көз жұмды. Олар 1959 жылы туған елордалық ер адам мен 1956 жылғы Шымкент қаласының азаматы. Ол да ер кісі. Сондай-ақ Павлодар облысында 1935 жылы туған әйел адам індеттің ілмегіне ілініп қайтыс болды. Елімізде коронавирустан қайтыс болғандардың көрсеткіші төмен деңгейде 0,4%. Дегенмен бір апта ішінде бір күнде 3 адамның көз жұмғаны туралы дерек екінші мәрте тіркеліп отыр. Қаламқас кен орнында қауіпті індетті жұқтырған мұнайшылар саны 10-ға жетті. Дертке шалдыққандар, мұнайшылар мен сервистік компаниялардың қызметкерлері. Барлығы да Ақтау қаласындағы провизорлық стационарға жатқызылды. Кен орнында азық-түлік және дәрі-дәрмек қоры жасақталып, аумаққа кіріп шығу шектелді. Ал Жамбыл облысында 13 адамнан инфекция табылды. Олардың екеуі жүкті әйел. Қазір науқастар жұқпалы аурулар ауруханасына жатқызылған. Ал облыс бойынша ауру жұқтырғандардың саны 398 адамға жетті. Сонымен елімізде коронавирустан қайтыс болғандар саны 44 адамға жетті. Ал өткен тәулікте Қазақстан бойынша 225 адамнан осы індеттің бар екен анықталған. Дәл қазіргі дерек бойынша Қазақстанда коронавирустың 12 мыңға жуық дерегі тіркелген. 6 мыңға жуық адам дерттен жазылып шықты.
Елімізде коронавирус инфекциясын жұқтырғандармен байланыста болған адамдарға қатысты карантин талаптары өзгерді. Бас мемлекеттік санитар дәрігердің сөзінше, науқастармен жақын байланыста болғандар енді үй карантинде 7 күн ғана болады. Бір апта өткен соң тест тапсырады, ал вирус жұқтырған адаммен ықтимал байланыста болғандарға үйде 14 күн болу шарты қойылмайды. Жаңа қаулы осы айдан бастап күшіне енеді. Ал коронавирусқа шалдыққан науқастармен тікелей байланыста болған Нұр-Султан қалалық фтизиопульмонологиялық орталықтың техникалық қызметкерлері өздері жұмыс істеуден бас тартып жатыр. Себебі оларға тиісті үстемақы төленбей отыр. Неге екенін жұмысшылар екі айдан бері анықтай алмай жүр. Мәселенің мән-жайын Ақерке Берікбекқызы анықтап көрген болатын. Қала сыртындағы фтизиопульмонология орталығында қазір коронавирус дертіне шалдыққан науқастар ғана жатыр. Сондықтан да бұл жабық нысанға бізге кіруге рұқсат жоқ. Бірақ дәл осы емдеу мекемесінде күндіз түні уақытпен санаспай жұмыс істеп жүрген шаруашылық қызметкерлерінің жан айқайына біз бейжай қарай алмадық. Кір жуушы Гүлмира Бейсенбаева орталықтың кір қоңын ғана емес, жақында салынған жоқпалы аурулар ауруханасындағы науқастардың да киім кешектері мен төсек жабдықтарын тазалайды. Соған қарамастан медицина қызметкерлеріне үш категория бойынша төленетін үстемақы оларға бұйырмай тұр. Нам сказали, что мы в контакте не состоим. Бізге науқастармен қарым-қатынаста емессіздер дейді. Қалай сонда? Біз сол науқастардың кірін жуып отырмыз ғой. Өзіміз төрт ақ адамбыз, әрең үлгіреміз. Екі аурухананың барлық кірін жуу оңай емес. Үйге қайтпағанымызға 2 ай болды. Жедел жәрдем көлігінің жүргізуші Ешжан да наразы. Ол көлікпен науқасты тасиды, бірақ үстеме ақы жоқ. Оның үстіне Ешжанға карантинге жатқан уақытында жалақы төлемеген. Категорияға біз жатпасақ, мен не үшін жатуым керек мұнда? Сұрақ. Білмеймін, постановление бар, 14-тің жатасың дейді. Ақша төлеуге келгенде біз заразаға қатысымыз жоқ. Ал жатуға келгенде үйге барайын бірдеңке десең, жоқ, сен контактнысың, саған болмайды деп айтады. Енді осыдан кейін бізді қудалауы да мүмкін. Ол енді уже қорқа-қорқа уже біз уже енді батыр болдық енді. Сөздің шындығы. Енді басқа амал жоқ. Бізді жанымыз тыңдамаса, жан дүниемізді ешкім тыңдамаса, біздің бала-шағамызды ойламаса, біз не үшін жүрміз мына жерде? Еркемізден ешкім жүрген жоқпыз. Ашу ұзаға болыққан техникалық қызметкерлер біраз жерге шағымданды, бірақ нәтиже болмады. Денсаулық сақтау министрлігі де дәрменсіз. Себебі арнайы қаулы бойынша ешқандай санатқа енгізілмегеннен кейін оларға мемлекет тарапынан үстемақы төленбейді. Дегенмен медицина орталығы шағым айтушы жұмысшыларды сыйақысыз қалдырып жатқан жоқпыз дейді. Біз ол кісілердің еңбектерін ескере отырып, наурыз айынан бастап әр айлық жалақысының үстінен қосымша 2 айлық жалақы төліп отырмыз. Сонда ай сайын оқысылар 3 айлық жалақы алып отыр. Бірақ шағымданушылар бұған риза емес, әділдік болу керек. Қауіпті топ санатына жататынымыз ескерілмеген деп отыр. Сондықтан енді прокуратураға шағымданбақ. Мәселе тіпті шешілмесе, жұмыстан кетуге де дайын. Ақерке Берікбекқызы, Еркінжан Керімжан, Ұлттық арна. Я әділдік орнайды деп сенейік. Әркім әрекетіне сай сыйын немесе жазасын алуы тиіс. Мәселен, Елордада санитарлық талаптарды сақтамаған 120 нысан жабылып, 150-іне ескерту жасалды. Олардың ішінде құрылыс компаниялары да бар. Бұл нысандар эпидемиологиялық шараларды қатаң қолға алмайынша ашылмайды. Бас қалада күнделікті полицейлермен тиісті мамандар рейд жүргізіп отырады. Күніне 50 шақты нысан тексеріледі. Кеше тек бір күннің ішінде 4 шағын кәсіпорын жабылып қалған. Алматы қатаң карантинге ауысуы мүмкін, бұл туралы шаһар басшысы ескертті. Бақытжан Сағынтаев қаланың әр тұрғыны жауапты, санитарлық талаптар сақталмаса, әрі жағдай қазіргіден нашарласа, қатаң режимге ауысамыз деді. Мегаполис басшысының сөзін мемлекеттік бас санитарлық дәрігер де құптап отыр. Жандарбек Бекшиннің сөзінше, егер күн сайын коронавирус жұқтырғандардың саны артатын болса, карантиндік режимді қайта күшейтуге тура келеді. Сондай ақ қаладағы жұмысы жанданған нысандар жіті қадағаланады. Егер жүйелі түрде ескерту алып, карантин талаптары бұзыла берсе, мұндай мекемелер қызметі тоқтатылады. Карантиндік шектеу шаралары одан әрі жалғасады және күшейтіледі. Мысалы, ашық бассейндер, жағажайлар, саябақтар мен скверлерде сауда мен ойын сауық аттракциондар іске қосылмайды. Осы ретте Алматы саябақтарындағы тәртіпті қадағалау үшін туристік полиция кезекшілік етеді. Тұрғындардың көп жүретін орындарында тәртіп сақшылары түсіндіру жұмыстарын тұрақты жүргізіп отырады. Туристік полицияның құрамында 24 адам бар. Олар арнайы дайындықтан өткен, сондай-ақ бірнеше шет тілін біледі. Бөлімшенің мақсаты Қазақстан Республикасының халықаралық беделін және туристік
там тартымдылығын арттыру бұрын туристік полиция қызметкерлері қаланың бас назар аударатын орындарында болатын. Бірақ бүгін олардың ресурстары қоғамдық орындарда тәртіп сақтау және азаматтарға көмек көрсету үшін пайдаланылады. Әрі қарай көретіндеріңіз. Халықаралық қатынастар қайта жанданды. 15 маусымнан бастап Қазақстан тағы 7 елге әуе рейстерін ашады. Көрші ақысы көңілге күдік ұялатты. Елордалықтар өзге біреулердің коммуналдық төлемдерін төлеп жүр. Неге? Арнайы базаға 2016 жылдың қазан айында бәріміз тіркелдік, бірақ 10-шы қабаттағы тұрғындар бұл базада жоқ. Содан бері бірде бір төлем жасамады. Біз уже бүкілін запланировать етіп қойған енді болатынбыз. Мектеппен қоштасу соңғы вальс болған жоқ. Карантин жағдайында аттестат алған түлектердің бүгінгі салтанаты қалай өтті? Әр класс бөлек-бөлек, әр бала арасы қашықтығы, барлығы өзі қазіргі ережеге сай өткізіп жатыр. Солтүстік Қазақстан облысында кен байыту комбинатының күзет қызметкерлері өзара жаға жыртысып, ондаған адам жарақат алды. Даудың басы Тайынша аудандағы Обухов Қазақстан-Ресей бірлескен кәсіпорының құрылтайшылары арасындағы келіспеушілік. Ондаған адам дәрігер көмегіне жүгінді. Обуховтағы кен байыту комбинатының аумағына 30 шақты адам баса көктеп кіріп, қоқан лоқы көрсеткен. Жергілікті жұмысшылардың айтуынша бұл бірінші жағдай емес. Екі құрылтайшының арасындағы текетірес 9 жылдан бері жалғасып келеді. Каждый раз мы писали письма на каждый захват. Их происходило 4. 4 рет болды ондай оқиға. Прокуратураға, полицияға жаздық. Ешқандай шара қолданған жоқ. Прокурор бір ретте келген жоқ. Келуін талап етсекте. Кеше ғана төбе көрсетті. Үш адам госпитальда, біреуі жансақтау бөлімде, біреуі хирургия дегенде естігесін ғана келді. Неге біз хат жаздық қой бірнеше рет? Менің өзімді ұрып тепкілеп кетті. Қазіргі құрылтайшы болса, кәсіпорынға әріптесін кіргізбейді, ал екінші құрылтайшының қолында комбинат басшысы деген сот шешімі бар. Сондықтан басқа өңірден күзет агенттігінің қызметкерлерін алып келген. Жанжалдың басты себебі ұзаққа созылып кеткен дау, яғни өзара басшылыққа таласқан. Құрылтайшылар бұл мәселені жанжалсыз шешуден бас тартқан. Бұл дерек бойынша Қылмыстық кодекстің бұзақылық бабына сай іс қозғалып тергеу басталды. Виновные лица установлены. Төбелеске қатысқан барлық адамдар анықталды. Қазіргі күні олардан жауап алынуда. Оларға қатысты қолданылатын амалдар қарастырылуда. Істі облыстық полиция департаментінің бастығы өз бақылауына алды. Солтүстік Қазақстаннан Сағындық Сәбитұлы, Ерлан Қали, Қазақстан ұлттық арнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Шығыс Қазақстанда тендерге қатысты дау шешімін таппады. Екі күн бұрын ұлттық арна эфир арқылы шығыс өңіріндегі кәсіпкерлер мемлекеттік сатып алу саласындағы заң бұзушылықтарға шағымданып, жоғары биліктен көмек сұраған еді. Бүгін аймақ басшысы осы мәселе бойынша облыстық жұмыс комиссиясы құрылғанын хабарлады. Комиссияның алғашқы отырысында жол құрылыс және геология саласындағы мердігер компания басшылары биылғы тендер нәтижелеріне көңілі толмайтынын тағы бір айтты. Кәсіпкерлердің пікірінше төтенше жағдайға байланысты мемлекеттік сатып алу ережелеріне енгізілген арнайы тәртіпті атқарушы билік ыңғайына қарай икемдеп алған. Құрылған комиссия тендерге қатысты даулы мәселені жіті тексермек. Жаңа ғана әкім, облысының әкімі Даниал Кенжетаев Ахметов өзі үкімін комиссия құрды. Сол комиссия болғаннан кейін міндетті түрде ашық түрде жұмыс істейін деп отыр. Шағымдар түсіп отыр. Бірақ шағымдар бәрі осы комиссияда бәрі қарастырылады. Міндетті түрде жауап беріледі. Бірақ түс ауа кәсіпкерлер журналистерді қайта брифингке шақырып мәлімдеме жасады. Олар мемлекеттік сатып алу саласындағы даулы мәселенің барлығын үкіметтік деңгейдегі комиссия қарағанын қалап отыр. Өйткені облыстық комиссия құрамына тендерді өткізуге жауапты мемлекеттік орган басшылары да кірген. Сондықтан екінші тарап аймақтық деңгейде құрылған жұмыс тобының мүшелеріне мүлдем сенбей отыр. Үкімет тарапынан күткеніміз комиссия келеді деп, мына енді біздің әкімшілік өз қолына инициативаны алып, өзінің қол астындағы да азаматтардан бірліктің бәрін жасап отырған солардан комиссия құрылды. Енді ол бәріне белгілі нәрсе ғой. Сіз өзіңізге қарсы өзіңіз шығасыз ба? Сол сияқты белгілі нәрсе ғой. Ол баяғыдан келе жатқан не ғой? Уже белгілі уловка дейміз ғой. Дәл осы шығыс Қазақстанда тағы кәсіпкерлердің өкпесі. Мәселе мынада. Аймақта кинотеатрларға бүгіннен бастап ашылуға рұқсат берілгенімен, олар жұмысын бастауға асығар емес. Мұндағы жедел штаб залдың жартысын ғана толтырып, көрермен қабылдауға және әрбір залда күніне 3 рет қана кино көрсетуге болады деген шешім шығарған.
Ал кинотеатр иелерінің айтуынша, мұндай кестемен жұмыс істеу тиімсіз. Қазір олар барлық санитарлық талаптарды ескере отырып, көрермендерді қабылдауға әзірлік үстінде. Сонымен қатар эпидемиологтарға хат жазып, сеанс санын көбейтуге рұқсат беруді сұрап отыр. Енді шектеулер жеңілдемесе, түскен табыс коммуналдық төлеу мен жалақыны төлеуге жетпейді, дейді олар. Залы на 50% это не есть хорошо, но, наверное, это необходимость. Залдың жартысын ғана пайдалану әрине жақсы емес, бірақ дәл қазір сөйтуіміз қажет екенін түсінеміз. Мен бәрін есептедім. Тіпті залда көрерменнің 50% отырғанда нөлге шығамыз. Бірақ 3 сеанс қана болса, пайда таппақ түгілі шығынға ұшыраймыз. Сондықтан бұл сұрақ шешілмейінше кинотеатрдың ашылу уақыты да белгісіз. Ал Ақтауда 70-ден астам кәсіпкер жергілікті биліктен мейрамханалар мен тойханаларды ашуды сұрап, әкімдік алдына жиналды. Олардың арасында асабалар, әншілер мен бишілер, мерекелік кештерді ұйымдастырушылар бар. Карантин талаптарын жеңілдетуді өтінген олар соңғы 2 айда мүлдем табыссыз қалдық дейді. Мәселе облыстық штабта қаралатын болды. Жеке кәсіпкерлердің барлығына жұмыстауға рұқсат берілді. Базар, самолет ұшып жатыр. Поездар жүріп атыр. Самолет бір Алматыға бару үшін 3 сағат. Ішінде 150-200 адам отырады. Олардан жұқпайды, бірақ мейрамханалардан жұғады. Біздерге жұмыстауға мүмкіншілік бермейді. Неге? Сол сұраққа жауапты іздеу үшін келіп тұрмыз. Төзімділік танытып, сабырлық жасап, осы уақытқа дейін келатсыңдар. Сол үшін біз сізге әрқашан да ризашылығын білдіреміз, алғысын білдіреміз. Сіздің бәрі түсінікті. Енді біздерде осы қауіпті қарайық, анықтайық. Енді бізде жақын арада штаб өтеді. Сол келесі аптаның басында сізге нақты жауап беріледі. Иә, кей өңірлерде мейрамханалары әзір ашылмағанымен Қазақстан бойынша 15 маусымнан кейін тағы бірқатар елдерге әуе рейстері ашылады. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі хабарлады. Бейбіт Атамқұловтың сөзінше таяуда ведомствоаралық комиссияның отырысы өтіп, онда 1 маусымнан бастап 3 ел, яғни Корея, Қытай және Әзербайжан елдеріне рейстерді ашу туралы шешім қабылданған. Себебі COVID-19 бойынша эпидемиологиялық жағдайға негізделген халықаралық рейтингте алған елдер қауіпсіз мемлекеттердің тізіміне енген. 2 аптадан соң қазақстандықтар тағы Германия, Біріккен Араб Әмірлігі, Чехия және Таиландқа ұшуға мүмкіндік алмақ. Польша, Венгрияға да әуе қатынасы жандануы ықтимал. Түркиямен де қазір келіссөздер жүргізіліп жатыр. Өзгеде ақпараттар. Бүгін депутаттар шетел валютасында ипотека алғандардың қамын күйттейтін заң жобасын бекітті. Құжат доллар шарықтағандықтан ай сайынғы төлемі артқан азаматтарға қол ұшын созуға арналған. Оған кімдер ілігеді? Мәжілістегі қандай заң жобаларын бекітті? Тілшіміз айтып берсін. Мәжілістің күн тәртібі әдеттегідей маңызды заң жобаларына толы. Депутаттар алдымен ерекше қорғалатын табиғи жерлерге қатысты заң жобасын мақұлдады. Құжаттың жаңалығы сол, пайдаланылмай жатқан жерді мемлекетке қайтару ісі жеделдейді, жеңілдейді. Әрі Іле Алатау, Бурабай ұлттық паркі мен Көкжайлау ерекше қорғалатын аумақтың құрамына қайта енгізіледі. Көкжайлауға қатысты айтсақ, тау шаңғы кешенін салу үшін жер берілген еді. Алайда мемлекет басшысы бұл жобадан бас тарту туралы шешім шығарғанын білесіздер. Қазір қала әкімдігі бұл жерді қайтарып беруге дайын. Осыған байланысты аталған заң жобасы жерді жеңілдетілген тәртіпте қайтаруды қарастырады. Артық шығын болмайды. Шалғай ауылдарды интернетпен қамтуға қатысты заң жобасы да бірінші оқылымда қабылданды. Маңызды құжатқа сай, 2 жыл ішінде 2000 ауылға жоғары жылдамдықты интернет жеткізілуі тиіс. Сөйтіп Қазақстан аумағын ғаламтормен қамту көрсеткіші 97%-ке жетпек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев ұлттық қоғамдық кеңес отырысында білім және денсаулық салаларын заманға сай реформалау туралы айтқан болатын. Осы жолда әрине цифрлық және электрондық қызметтердің қажеттілігі өте маңызды. Сол үшін осы заң жобасында енгізілген өзгерістер ауыл тұрғандарын сапалы және қол жетімді интернетпен қамтамасыз етуге жаңа серпін беретіні сөзсіз. Аудиторлардың қызметін жетілдіруге қатысты заң жобасы да қызу талқыға түсті. Қазір бұл қызмет ақсап тұр. Тіпті аудиторлық тексерудің әділ жүруіне қатысты халықаралық рейтингте еліміз 50 орынға төмендеген. Көрсеткішті арттыру үшін мемлекеттік аудиторлардан гөрі тәуелсіз тексерушілерді көбейту керек, дейді мәжілістегілер. Ал егер біз басқа кәсіби аудиторлық мекеменің аудиторларын осы комитетке кіргізетін болсақ, олар қарға қарғаның көзін шұқымайды деген қазақта сөз бар ғой. Сол сияқты бір-бірінің жұмысына әділ баға берілмейді. Сондықтан да бұл іс жерде жұмыс істемейтін тәуелсіз
эксперт болғаны жөн деп санадық. Депутаттар 2016 жылға дейін шетел валютасында ипотека алғандардың қамын күйттейтін заң жобасында бекітті. Тенге девальвацияға шырап, доллар шарықтағанда халыққа ауыртпалық түскен. Осындай 13 мың адамның қазір 7 мыңының ғана несиесі қайта конвертацияланып, жаңа курспен бекітілген. Қалғандарына қолышын созуға банктер асығар емес. Енді жаңа құжат бұл істі бір жақтығылуы тиіс. Предлагается поправки законодательства. Заң жобасына енгізілген толықтыруларға сай банктер 2016 жылдың 1-ші қаңтарына дейін шетел валютасымен ипотека алғандардың несиесін өздері автоматты түрде конвертациялау керек. Ал қазір қолданыстағы заң бойынша ол үшін ипотека алған адамның өзі бар өтініш жазуы тиіс. Шаруаны қиындататын мұндай қағазбастылықтың қажеті жоқ деп есептейміз. Осы заң жобасында фрилансерлер үшін міндетті зейнетақы жарнасын екі есеге азайту көзделген. Айта кетерлігі, мақұлданған заң жобаларының басым бөлігіне депутаттардың өздері бастамашы болған. Көбі бірінші оқылымда бекітілгендіктен құжаттарға тағы толықтырулар мен түзетулер енгізілуі мүмкін. Досжан Маратұлы, Аршын Ахмет, Ұлттық арна. Өзгеде ақпараттар, елордада техникалық қабатты пәтерге айналдырып, үйге заңсыз қоныстану фактісі анықталды. Бүгін редакциямызға осындай шағымен тұрғындар хабарласты. Көршілердің қауіпті жағдайда өмір сүріп жатқаны өз алдына 2016 жылдан бері олардың коммуналдық шығынын біз төлеп жатырмыз дейді олар. Масыл болған көршілерден құтыла алмай жүрген тұрғындар жайымен тілшіміз Раушан Сайлауқызы танысып қайтты. Из 10 тысяч с лишним 5500 я оплачиваю услугу КСК. Напрашивается вопрос, за что? Елорда орталығындағы мұнайдың тұрғындарында таңмен жинал, соңғы мүттілшілерде коммуналды қызмет ақысын негізсіз қымбат төліп жатқандарын дәлелдей алмай жүр. Шағымдарын арқалап барлық құзырлы органның есігін тоздырған. Занимают 50%. Мінекей, айына 20 мың шықса, соның жартысын пәтерелер кооперативінің қызметіне береді екеміз. Бұл осы құрылыс компаниясы салған маңдағы басқа үйлердің коммуналдық төлемімен салыстырғанда екі есе көп. Мұндай негізсіз коммуналдық ақыны тұрғындар заңсыз көршілер үшін төлеп жатқандарына сенімді. Онысын бізге дәлел деп бақты. Міне, үйдегі 9 қабаттың 10-шысы техникалық этаж. Алайда пәтерге айналғалы 4 жыл болыпты. Әр подъездегі соңғы қабатқа заңсыз 4 қожайын жайғасқан. Тұрғындар 10-шы қабаттағы дәл осы пәтерлер үшін коммуналдық ақы төлеп отырмыз дейді. Бірақ біраз уақыттан бері олардың бірде-біреуі есігін ашпайды. Неге біз мына жердегі есептеуіш құралды көріп тұрмыз, бірақ бұлардың бірде-біреуіне пломба орнатылмаған екен. Пломбаның болмауында негіз жоқ емес, өйткені оларда ешқандай құжат жоқ. Пәтер иесі екенін дәлелдейтін қағазы былай тұрсын, тіпті коммуналдық мекемелердің де базасында жоқ. Они на базе нету, да, получается? Нет, их нет в нашей базе данных, у них нет ни счетов, у них нет ни договоров. Астана энергосбыт мекемесі тек тұрғындардың шағымынан кейін ғана біліп отыр. Қазір осы 11 пәтердің шығынын рәсімдеуге кірісіп кетсе керек. Бастарын жайқап отырған жалғыз бұл мекеме емес. Астана су арнасының өкілдері де бұларды базадан таппады. Судың да сұрауы бар, заңгердің ендігісі осы болмақ. Хат жібердік оларға, келісім шартқа отыруға. Олар өзі определенный уақытта бізге келісім шартқа отырмаса, онда біз уже айыппұлын ашамыз. Айыппұлды бізге төлемейтін болса, онда біз уже сотқа жүгінеміз. Пәтерлерді рәсімдеу түгілі мұнда тұруы мүмкін емес. Қауіпті төтенше жағдайлар комитетте осыны ескертіп дабыл қағып жатыр. Алайда басын қатерге тігіп тұрып жатқан көршінің кететін ойы жоқ. Өйткені олардың тегін тұрмайтыны анық. Әзірге анық емес бір нәрсе бар. Ол пәтердің ақысын жеп отырған қожайын мен үйдің шаруашылығын реттеп отырған мекеме арасындағы іс. Олар тұрғындарды да құзырлы органды да елемей келеді. Жауапты бүгін біз де ала алмадық. Қайта-қайта трубканы басып жібереді. Бұл мекемеге енді министрлік өкілдері телефон шалатын болды. Пиктерін жасаған іс-шаралары болатын болса, және құзырлы органдар жаңағы басқа іс-шара қолданбаса, олар түгін көрсетуге біз әрине жаңағы араласуға дайынбыз. Индустрия және инфрақұрылым министрлігіне мұндай шағым бұрын соңды түспесе керек. Дегенмен бұл жүйенің бұлыңғыр екенінен мамандар хабардар. Мұндай жағдай Өскеменде де тіркеліп, көпшілік тұрғын үйде орналасқан дүкеннің коммуналдық ақысын төлеп келгені белгілі. Пәтер иелері кооперативінің дүкен иесімен сыбайластығы дәлелденіп, 617 мың теңге тұрғындарға қайтарылады. Министрліктің мәлімдеуінше елімізде 80 мыңдай тұрғын үй бар. Олардың 80%-ның техникалық қабаты, жертөле, коммерциялық орындар сияқты қосымша нысандар туралы құжаттар ресми түрде рәсімделмеген. Мінекей соның зардабын қарапайым халық шегіп отыр. Мамандар мәселені енді жаңа заң реттейді деп сенеді. Өйткені биылдан бастап бір тұрғын үй, бір бірлестік, бір есепшот қағидасымен әзірленген жаңа заң күшіне енеді. Раушан Сәлеуқызы, Еркінжан Керімжан, Бахтияр Омар, Данияр Исмаилов, Ұлттық арна.
Нұрсултанда мәдениет басқармасының басшысы пара алу кезінде ұсталды. Ақпарат көздеріне сүйенсек, Нұрлан Сыдықов Алау спорт нысанын күрделі жөндеу жұмыстарына байланысты 10-12 миллион теңге көлемінде ақша алып жатқан кезде қолға түскен. Қазіргі уақытта тергеу амалдары жүргізілуде, күдіктінің өзі тергеу изоляторына қамалған. Хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін мектеп түлектері үшін тарихи күн. Тұңғыш рет 4-90-ды қашықтан оқып, соңғы қоңыраусыз аттестат алып жатыр. Бұл оқушы өміріндегі ең ерекше сәт болса да, карантин талабын бұзбау міндет. Сол тәртіп қаншалықты сақталды? Салтанатты шара қалай өтті? Тілшіміз айтсын. Биылғы рәсім олай ашын жоқ ондай бізде. Сол кәдімгі мектептен сабақтан шыққандай кәдімгі. Елордадағы номері 78-ші мектеп гимназия. Ұстаздар шәкірттерін жаң өмірге лайықты түрде шығарып салуға барынша дайындалған. Айналаға түрлі түсті шар байлап, төңіректі қызыл-жасыл гүлмен көмкерген. Бірақ сырттай бәрі жалтырап тұрса да, көңіл бәрі бір көншімей тұрғандай. Ойдағыдай болып жатқан жоқ, өткені біз ойладық бізде. Аттестация выпускаймен бірге өтеді. Карантин талабын сақтау үшін оқушылар маска және медициналық қолғаппен келді. Аттестатты да солай алды. Мектеп бітірушілер көп болғандықтан құнды құжат әр сыныпқа кезек-кезек табысталды. Мектепке көптегі рахметімді айтам. Өте тамаша. Әр класс бөлек-бөлек, әр бала арас қашықтығы, барлығы өзі кәдімгі қазіргі ережеге сай өткізіліп жатыр. Биыл дәстүрлі мектеп вальсі де болған жоқ. Бірақ түлектер 11 жыл оқыған ұстаздарына ән арнап, естелік суретке түсті. Ресми шара аяқталып, дәл осы фотосессия басталған кезде көңілмен бірге тәртіп те сәл босады. Себебі фотоға түсу үшін маскамен тұрмаймыз ғой. Карантин негізі жаман әсер етті, өйткені біз уже бүкіл запланировать етіп қойған болатынбыз. Иә, коронавирус көп жоспарды бұзды. Оқушылардың жылдағыдай қымбат көліктерді жалға алып қыдыруына, мейрамхана және ойын-сауық мекемелеріне баруына, мерекелік дастархан жаюына биыл тыйым салынды. Жалпы ата-аналар да, оқушылар да мерекелік кештен бірінші қыркүйек кезінде бізде жаңағы өткізбеуге бел байлаған болады. Осылайша шара аяқталған соң оқушылардың дені үйлеріне қайтты. Енді оларды ұлттық бірыңғай тест күтіп тұр. Амангелді Сейтхан, Жасұлан Жақсай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Иә, тілектерге сәттілік тілейміз. Хабарымыздың соңында тағы бір ақпарат айтқым келеді. Қазақстанда елбасы медалі ұлттық жобасы басталды. Оған 14 пен 29 жас аралығындағы кез келген адам қатыса алады. Басты мақсат жастардың дамуына серпін беру. Аталмыш бастама спорт, кітап оқу, дарын мен дағды, ұлттық мұра, туристік саяхаттар сынды 7 бағыт бойынша іске асырылады. Жоба челлендж бағытында ұйымдастырылады. Қатысу тегін. Қазірдің өзінде тіркеуден өткендердің саны 6000 адамнан асып кеткен. Қатысушылар бір-бірімен бәсекеге түспейді, тек жоғарыда айтылған бағыттар бойынша өз дағдыларын дамытып, нақты нәтиже көрсету керек. Ал бағдарламадан сәтті өткен жастар елбасы медалімен марапатталады. Челлендж форматында ұйымдастырылған бағдарламаны асыру үшін еліміздің әрбір облысында, қалаларында өңірлік ресурстық орталықтар құрылған және тәлімгердің желісі құрылды. Бұл жобаның әрбір қатысушысына қажетті әдістемелік қолдау беру мақсатында жасалып отыр. Иә, жобаға қатысыңыздар дейміз. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Ауырмаңыздар, аман болыңыздар.